Уақытта Қазақстан Тәжікстанға бензин сатуды бастады. Үкіметаралық келісім бойынша ресми Душанбеге шілде айында 20 000 тонна экспорт жеткізілген. Энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың айтуынша, тағы біраз елден сұраныс түсіп тұр. Бірақ Қырғызстан мен келісім күткендей нәтиже бермеген. Наурызда жасалған шарт бойынша жанар жағармай жеткізу процесі мұнда маусым айында басталуы тиіс болған. Бішкекке Қазақстан 10 000 тонна шығаруға дайын тұрған. Сондай-ақ министр әлемдік нарықтағы мұнай бағасының да күрт құлдырауына қатысты пікірін білдірді. Айтуынша, құбылу Қытай мен Ақш сауда соғысы арасындағы жағдайға байланысты. Бірақ оны кей мемлекеттер өз пайдасына асырып отыр. Дегенмен бренд маркасының бағасы алдағы уақытта қайта тұрақтауы тиіс. Сондықтан Қазақстан қалыпты режимде мұнай өндірісін жалғастыруда. Айталық, қашаған кен орнында биылғы қаңтар-шілде аралығында 7,2 миллион тонна қара алтын шығарылыпты. Ал елдегі ең ірі үш кеніште барлығы 31,6 миллион тонна өндірілген. Оның 17,5 миллионы теңізде, тағы 6,9 миллион тоннасы қарашығанақта. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 1,3%-ға кем. Ал биылға бекітілген жоспар қара алтын мен конденсат бойынша 89 миллион тонна. Ол да 2018 жылғыдан азырақ. Мұны энергетика министрі Қанат Бозымбаев ірі кеніштердегі ауқымды жөндеу жұмыстарымен байланыстырып отыр.